Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin ve l'akibatu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Kurmette mumun musulmanlar, kurmette cemaat, kasiyette cuma mübarak olsun. Kasiyette Ramazan ayındağı tutup jatkan orazalarımızdı, okup jatkan namazlarımızdı, taravih namazlarımızdı, hatim kurandarımızdı Allah Ta'ala barışamızdan kabul etki. Bugünkü cuma nasihatının takırıbı Kadir tünü jayında bulmak. Allah kalasa bugünkü nasihatımızda Kadir tününün üç kasiyetini aytıp ötpek biz. Mine Allah'a şükür kasiyette Ramazan ayının sonu 10 kündügüne de aman esen jetip oturmuz. Jaratkan Allah ustagan orazalarınızdı, duğa tilekterinizdi kabul etkey. Allah Ta'ala bendelerine kibir kündür men tündürdü kasiyetti yetip bergen. Aytalık kasiyette ay bar, ol Ramazan ayı. Kasiyette kün bar, ol Juma künü, Arafa künü. Kasiyette vaqt bar, ol duğa kabul bulatın sät. Kasiyette tün bar, ol mың aydan da kayırlı Kadir tünü. Mine biz söz yetkeli oturgan Kadir tünü basqa tündürmen salıstırganda erekşe tün. Bul tünde jaratuşu yemizdin pendelerine berer sıyı da mol. Rabbimiz pendesine basqa tündürde bermegen rızık nesibesin osu tünde ülestiredi. Sol sebepte musulman kavmi Kadir tünün taqatıstana kütüp, оны құр жіберіп алмауға, әрі бұл түнді тиімді пайдалануға тырысады. Сондай-ақ, мұсылман қауымының Қадір түнін күтуінің тағы бір себебі жаратушыға жақындау. Себебі Қадір түнінде тілеген дұға тілектер сөзсіз қабыл болады. Сонымен қатар Қадір түнінің қасиетті болуы бұл түнде адамзат баласына ақ пен қараны ажыратушы және тора жол нұсқаушы қасиетті Құран түсті. Духан сүресі 2-ші аятта Алла субханаху ва тааля "Уал китабил мубин инна анзалнаху фи лейлатин мубарака инна кунна мунзирина фиха юфраку куллу амрин хаким" айқын кітап пен ант. Шын мәнінде оны Құранды құтты бір кеште түсірдік. Расында біз ескертушіміз, ол кеште барлық хикметті істер айқындалады деген. Мұнымен қоса Алла Тағала арнайы Қадір сүресін түсірген. Бисмиллахиррахманиррахим. Инна анзалнаху фи лейлатил қадр. Ва ма адрака ма лейлатул қадр. Лейлатул қадри хайрун мин алф шахр. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Расында біз Құранды Қадір түні түсірдік. Қадір түнінің не екенін білесің бе? Қадір түні мың айдан да қайырлы. Сол түні Раббысының рұқсатымен Жәбірәйіл және басқа да періштелер әр түрлі іс үшін түседі. Таң рауанда батқанға дейін сол түн бейбітшілікке оранады делінген. Сүренің әрбір аяттарын қысқаша түсіндірер болсақ, әуелгі аятта расында біз Құранды Қадір түні түсірдік деді. Құран ол мұғжиза кітап. Сондықтан қасиетті Құранды Қадірі мен бедел үстем түнді түсірді. Тапсыршы ғалымдар, Құран зікірден бөлініп, аспан әлеміндегі Бәйтул Иззаға түсірілді. Содан кейін Жәбірәйіл періште оны Алла елшісіне саллаллаху алейхи уассалам түсіре бастады деген. Келесі аят Қадір түнінің не екенін білесің бе деп сұрақпен басталды. Қадір түні деген не? Оны қалай түсінуге болады? Міне,
бул аятта султуннун маңыздылыгын көрсөтүү максатында айтылды. Яғни қандай түн екенін білдірмесек, оның қадырын біле алмас едің, алайда оның қадырын біз білдірдік дейді Алла Тағала. Үшінші аятта қадыр түні мың айдан да қайырлы деп айтылды. Осы түні жасалған ізгі амалдар мен құлшылықтар және Алла Тағаланың разылығын алу үшін атқарылған өзге де амалдар басқа түндері мың айда жасалынған сауапты істер мен жақсылықтардан әлде қайда көп болмақ. Келесі аятта сол түні Раббысының рұқсаты мен рух пен періштелер әр түрлі іс үшін түседі. Яғни осы түні жер бетіне рух пендерге періштелер түседі. Ғалымдар рух ол Жабраил періште деген. Ол түні періштелер Алланың рұқсаты мен жер бетіне түседі. Періште Құдайдың рұқсатынсыз ешқандай әрекет ете алмайды. Сондықтан аятта Раббысының рұқсаты мен деп айтылды. Мұнымен қоса әмір берілген әрбір іс үшін деген. Періштелердің ісі әр қашанда жақсылықта болады. Олар жамандықта болмайды. Соңғы аятта таң рауандап атқанға дейін сол түн бейбітшілікке оранады деді. Аяттағы сәлем сөзі бейбітшілік, есендік, амандық деген сөз. Ол Алланың жіберген сәлемі. Періштелер мұсылмандарға бұл түні сәлем беріп тұрады. Өйткені періштелер таң қылаң бергенге дейін топ топ болып жер бетіне түсіп, таң ағарғанға дейін сәлем берулері толастамайды. Міне, жоғарыдағы сүреде айтылғандай, қадыр түнінің қасиеті мол. Ол түн адам баласы үшін берілген үлкен мүмкіндік түні. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям хадисі шарифінде «Инна хаза шахра қад хадаракум ва фихи лейлатун хайрун мин альфи шахрин мен хуримаха фақад хуримал хайра куллаху ва ла юхраму хайраха илля махрум». Расында сендерге бұл Рамазан айы келді. Онда мың айдан да қайырлы бір түн бар. Кім ол түні бейғамдық танытса, оның қадыр түнінің барлық игілігінен құр қалады. Ал оның барлық игілігінен тек бейғам адам ғана айырылып қалады деген. Құрметті бауырлар, біз қадыр түнін қай қырынан алсақ та, адам баласына берілген ерекше түн екендігін айта аламыз. Десек те қасиетті қадыр түнінің мынандай үш қасиетін айтуға болады. Біріншіден, қадыр түні мың айдан да қайырлы. Мың ай дегеніміз орта есеппен 83 жыл. Алла Тағала адам баласының өмірін әр келкетіп жаратқан. Кейбір кісілер көп жасап, жүзге жетіп жатса, кейбірі жастайынан өмірден озып жатады. Сол секілді кейде базы бір адамдар ғұмырын жақсылықпен өткізіп жатса, кейбіреулер оған жете алмауы да мүмкін. Мұнымен қоса қадыр түнінің пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалям біздердей үмметіне берілуінің де өзіндік үлкен сыры бар. Айталық, бұрынғы адамдар көп жыл ғұмыр кешкен. Тіпті кей пайғамбарлар және олардың қауымдары 900 жылға дейін өмір сүрген. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям Исраил ұрпақтарының ішінде Аюб, Закария, Хазқил ибн Ажуз және Юша ибн Нун атты 4 адамның Аллаға 80 жыл тоқтаусыз ғибадат жасағандығын айтады. Оны естіп отырған сахабалар таңдай қақсады. Осы ретте Жабраил періште пайғамбарымызға келіп, «Уа Мұхаммед, үмметің әлгілердің 80 жыл құлшылық жасағандарына таңданысып жатырма, Алла үмметіңе одан да қайырлысын нәсіп етті» деп, расында біз Құранды қадыр түні түсірдік. Қадыр түннің не екенін білесің бе? Қадыр түні
мың айдан да қайырлы деген аятты оқиды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям аталмыш аятты сахабаларға оқып берген кезде олардың қуанышында шек болмайды. Сондықтан сауап амалдарымыздың осындай дәрежеде еселенетініне және пайғамбарымыз Мұхаммедтің саллаллаху алейхи ва саллям үмметі болғанымызға шүкіршілік етуіміз керек. Осылайша бір түнде атқарылатын ізгі амалдарымыздың сауабы 80 жылдан артық сауапқа жазылады иншалла. Екіншіден Қадір түні жер бетін періштелер қаптайтын түн. Аятта айтылғандай, бұл түні жер бетін періштелер қаптайды. Періштелер дегеніміз кімдер? Періштелер нұрдан жаратылған. Олардың өзіне тән ерекшеліктері бар. Яғни олар да тіршілік иесі, алайда адам баласының көзіне көрінбейді. Олар адамзатқа тән сипатқа ұқсамайды. Олар Алла Тағалаға толассыз құлшылық етеді және ешқашан қарсы келмейді. Бұйырған бұйрықты бұлжытпай орындайды. Міне, қасиетті Қадір түнінде періштелердің Алланың рұқсатымен келуі, адам баласына сәлем беріп, ол түнде кім немен айналысып отыр, оған куә болу үшін және пенденің құлшылығына, тілеген тілегіне болысу үшін түседі. Үшіншіден, Қадір түні адам баласының тағдыры айқындалатын түн. Ғалымдарымыз қасиетті Қадір түнін тағдыр түні деп те айтқан. Өткен ол түні пенденің тағдыры айқындалады. Келесі жылғы тағдыры жазылады дегендер де бар. Қасиетті Құранның Рағат сүресі 39-шы аятында Ямхуллаху ма яшау ва юсбит. Ва индаху уммул китаб. Алла қалағанын өшіреді, қалағанын бекітеді. Негізгі кітап Лаухул Махфуз, Алланың құзырында делінген. Сондықтан жылына бір келетін қасиетті Қадір түнінде жаратушы Алла Тағалаға дұға жасау арқылы тағдырымыздың жақсы болуын сұрауымыз керек. Алла Тағала қаласа пендесінің тағдырын өзгертеді. Ол үшін пенденің ниеті мен іс-әрекеті маңызды. Мысалы, бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям құлайын деп тұрған үйдің қасынан өтіп бара жатып, сол жерге келгенде жылдам өтеді. Сонда қасындағы сахабалар: "О Алланың елшісі, Алланың тағдырынан қашып барасыз ба?" деп сұрайды. Сонда Хазіреті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Алланың қазасынан Алланың тағдырына сыйынамын" деп жауап береді. Міне, құрметті мұсылмандар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалардың сұрағына осылай жауап берді. Сахаба Омар, Алла оқысқа разы болсын, тағдырдың өзгеру үшін үнемі Алла Тағалаға бұлай дұға етеді екен: "О Алла, егер есімімді жамандар арасында жазған болсаң, атымды ол жерден өшіруіңді сұраймын. Ал егер бақыттылар қатарында жазған болсаң, сол жерде бері кете көр. Өткен сен қалағанын өшіресің, қалағанын қалдырасың. Сенің бұл сөзің рас" деп айтқан екен. Міне, сол үшін қасиетті Қадір түнінде көптеп дұға сұрап, тағдырымыздың жақсылыққа өзгеретіндігіне үміт етуіміз керек. Құрметті жамағат, қасиетті Қадір түніне жеткен кезде қандай амал жасағанымыз жөн? Бұл жайында ислам ғұламалары төмендегідей амалдарды жасағанды абзал деген. Біріншіден, мұндай түнді әуелі шынайы ниетпен, Алланың разылығы үшін ғибадат жасаумен, намаз оқумен, Құран оқумен өткізу. Өткен ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Мен қама лейлетул қадри иманан ва ихтисабан ғуфира лаху ма тақаддама мин зәмби". Кім Қадір түнін иманмен және сауабын үміт етіп өткізсе, өткен күнәлары кешіріледі деген.
Екіншіден, өткен қате кемшілік күндеріміз үшін тәубе жасап, істиғфар айтып, кешірім сұрау және пайғамбарымызға салауат айтумен өткізу. Үшіншіден, таң рауанда батқанға дейін ұйықтамай, шын ықласпен дұға жасау. Өткен Айша анамыз, Алла ол кісіге разы болсын, пайғамбарымыздан қадыр түніне тап болсам, қандай дұға жасайын деп сұрағанда, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, Аллахумма иннака афуун тухиббул афва фаъфу анни. О Алла, сен кешірімдісің. Және кешіргенді жақсы көресің. Мені де кешіре көр деп дұға үйреткен екен. Қадыр түннің арнайы уақыты бар ма? Осы жағына тоқталатын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан мынандай хадистер келген. Абу Хурайрадан Алла ол кісіге разы болсын. Жеткен хадисте Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям түсімде қадыр түні маған білдірілді. Бірақ жақындарымның біреуі мені оятқанда әлгі уақытты сол мезетте ұмытып қалдым. Оны Рамазан айының соңғы 10 күнінен іздеңдер деген. Кейбір хадистерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан жеткен қадыр түні Рамазан айының 27-ші түнінде деген. Бүгінде Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы және еліміздің барлық мұсылман қауымы осы хадисті негізге ала отырып, Рамазан айының 27-ші түнін атап өтуді үрдіске айналдырды. Дегенмен бір түнге шектеліп қалмай, соңғы 10 күннің әр тақ түнінде қадыр түнін күткен ар жақсы. Қорыта айтқанда, Алла Тағала біздерді қасиетті қадыр түніне аман-есен жеткізіп, сол түннің қасиеті мен кем қателіктерімізді кешіріп, мол сауабын алуды нәсіп етсін. Құрметті жамағат, қадірлі момын мұсылмандар, Аллаға шүкір дейміз, Аллаға тәубе дейміз. Сізбеміз мінекі Рамазан айының соңғы 10 күндігіне аман-есен жеттік. Бүгінгі айтылған уағызда естігендеріңіздей, қадыр түні жасалатын құлшылықтың сауабы ерекше. Тіптен бұл түнде бір жылдық тағдырдың жазылуы жөнінде де айтылды. Сізбен біз осы түндерді құр өткізіп алмай, соңғы 10 түннің барлығында шамамыз келгенше Аллаға құлшылық етейік, дұғада болайық. Өзіміз үшін, отбасымыз үшін, ағайын үшін, көршілеріміз үшін, достарымыз үшін, бүкіл ел үшін, халық үшін, отанымыз үшін Аллаға дұға етейік. Өткені бұл түндер дұға қабыл болады. Бұл түндер тағдырлар иншалла жақсылықта жазылсын деп Алладан сұрайық. Сізбен біздің тағдырымызды Алла жақсылығын нәсіп етсін. Жамандығынан сақтасын. Раббымыз Алла өмірімізге береке берсін. Басымызға амандық, денімізге саулық, жүрегімізге иман байлығын нәсіп етсін. Айдан айға, жылдан жылға аман болуды, қадыр түннен қадыр түнне аман жетуді, қасиетті Рамазаннан келесі жылдың Рамазанына аман есен жетуді, қасиетті айттан келесі жылдың айттарына балашаға туысымызбен, ағайын жекжатпен аман есен болуды Алла баршамызға нәсіп етсін. Уа ахиру дауана әнил хамдулиллахи раббил аламин.